Бүгін елбасы Еуразиялық экономикалық одаққа Қырғызстанның қосылуы туралы құжатты ратификациялауға, Арменияда қосылатыны туралы келісімді ратификациялауға қатысты заңға қол қойды. Қазақстан Айырғалпақты ағайынды экономикалық бірлестікке қабылдау туралы шартты бекіткен соңғы ел. Құжаттар қоржыны Еуразиялық экономикалық кеңестің қолына тиген соң, Қырғызстан одақтың толыққанды мүшесі атанып шекарасын ашады. Ал одақтас елдер одан не күтеді? Еуразиялық одақ бұл елге не береді? Зайнұр Байжігіт әңгімелейді. Қазақстан, Ресей, Беларусь – арқайсы даму жолын қалыптастырған мемлекеттер. Шеуінің де экономикасы Қырғызстаннан әлде ғайда ілгері. Мысалы, Қазақстанның жалпы ішкі өнім көлемі Қырғыз елінен 30 есе артық. Демек, одаққа кіргеннен кейін Қырғызстан өзінен ірі нарыққа есік ашады. Это шанс для реструктуризации экономики. Бұл Қырғызстан экономикасын қайта құрылымдауға мүмкіндік береді. Алыпсатарлық экономикадан кетіп, шынай экономика құрамыз. Сөйтіп жаңа жұмыс көздерін ашып, даму жолына түсеміз. Айырқалпақты ағайының Евразиялық экономикалық одақтан табылуы тиімді. Өйткені Қырғызстан арқылы Қытайдың сапасыз арзан қол тауарларының келуін тоқтата аламыз, дейді экономист Ерлан Әбіл. Қазақстан алдында сол сапасыз товарларды өз шекарасында тоқтататын болса, енді қазір сол товарлар Ресеймен, Беларусьмен бірге, сол Қырғызстан мен Қытайдың шекарасында тоқтатылатын болады. Бұл дегеніміз өз мүдделерімізді сақтап қалу деген сөз. Қазақстанның одақтағы Беларусь, я Армениямен емес, Қырғызстанмен арадағы тауар айналымы қомақты. Елімізден көрші мемлекетке негізінен астық, құрылыс заттары, жанар-жағармай мен киім-кешек тасымалданады. Ал одаққа қосылғаннан кейін ішкі кедендік тарифтер пайдаланылады. Ол біздің бизнестің шығынын төмендетеді, деп санайды отандық мамандар. Қырғызстанмен алысбер жылдан жылға артып келеді. 2010 жылы сауда саттық 700 миллион доллар болса, бүгінде бұл көрсеткіш 1 миллиард доллардан асады. Біз Қырғызстанға көп тауар экспорттаймыз. Евразиялық экономикалық одақ жаңа мүмкіндіктер береді. Қырғызстанның оған толыққанды мүше болуы 2-3 күнде шешілуі тиіс. Зайнұр Байжігіт, Ануар Тәуекелов, хабар.